Достар, егер сіздер спорт ойындарына хабарларыңыз болса, онда сіздерге өзімнің достарымды ұсынамын, Бірвин сайтын. Сіздерге осы сайтты ұсынамын, себебі бұл сайтқа тіркелу оңай, ешқандай документ керек емес. Матчты таңдайсың, ақшаңды жазасың және ұтқан ойынды күтесің, сосын ақшаңды шығарып аласың. Егер де сен спорт ойындарын білмейтін болсаң, мен саған көмектесіп жіберемін. 21-і болатын ойындарға тігетін боламыз. Атлетико Мадрид Реал Вальядолидқа қарсы ойнайтын болады. Атлетико Мадрид ұтады деп тігетін боламыз П1. 10 мың рубль тігеміз. Өздеріңіз көргендеріңіздей, барлығы оңай, ақшаңызды тез шығарып аласыздар, ешқандай комиссия жоқ. Сайтта тек қана спорт ойындары емес, сондай-ақ киберспорт ойындары да бар. Казгеймер промокоды арқылы өз депозитіне 200% бонус ал. Закрепленный комментарийдағы сілтеме арқылы тіркеліп, өз бонусыңды алып кет. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Әділ, және Адайс. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, бүгінгі видеода бізде прокачка болады. Алдыңғы видеода кигашбекпен прокачка жасаған видеода дизлайк жинап тастадыңдар, сондықтан бүгін подписчикке прокачка болады. Бүгінгі видеода біздер Адайс екеуміз прокачка жасайтын боламыз. Короче, счетымызда 4000 алмаз бар, осыған прокачка жасаймыз. Достар, бұл прокачкаға мен соңғы видеомнан алдым. Соңғы видеомнан кім комментариймен лайк басып кетті, солардың арасына рандом арқылы таңдап алдым. Сол кезде осы ойыншы менің прокачкама түсті. Так, по идее, не керек деп еді анау? Инкубатор керек деді ме? Инкубатор керек деді, иә. Онда событияға кірсек. Кеттік онда. А, событиядан нені алып аламыз ана? Манағы не еді? Ограбление дей ма, бір бәле бар ғой. Что за событие по ограблению дейді? Қайсысы еді? Ана выгодная накрутка ше? А, выгодная. Жұрт бір алмазға алып жатыр ма, бірдеңе әйтеуір. Обновить деді. Мына жерде Обновить басып көрші. Обновить, иә, бізге түсіп қалатын шығар, может. Түспей үшін, ой, ой. Мында түсе ме екен А, вообще? Бір алмаз дейтін түсу керек, по идее, бір алмаз деген түссе. Жоқ, мынаған 50 алма, мынаған скидка түскен ғой, мынаған енді түспейді бір алмаз. Жоқ, қайтадан істеуге болмай ма, не? А, Жоқ, басып болмайды. көрші, ана бесплатная попытканы екі рет па, үш рет па? Ой, басылмайды накрутка. Купи предмет. А, 50%-ың үстін басып көрші, былай оң жаққа айналдырып па. Басып отырмын, істемейді онда. Ой, дұрыстап событие шығармай ма, не бәле? Тастап құрсын, кетті, ана басқа жерде құртайық алмаз. Сосын соны алма. Так, джекпот. Джекпот, кеттік. Так, короче, так, оружейный тасты керек, инкубатор ашайық та бірінші. Кеттік, Сосын кеттік, инкубатор. Мынада еще төрт не бар, камень бар, мынаған не чертеж керек болды. Қайсысы керек деп еді? Сары керек деп пе еді? Сарысы керек деді, иә, по идее. Екеуі О, жарайды. Если екеуі түсіре алмай жатсақ, мына біреуін алып береміз ғой хотя. Одан да арзан жоқ, иә. Так, онда не істейсіз? Скидка болғанда ашқан дұрыс еді негізі, бар ғой, мынаны 180-ге аша берші, бесеуін тас. Біреудің алмаса, не істейсің? Кеттік, ал. О, Чертеж айып батқанда. Бұл да Қазыбек. Аскар. Тастақ. Так, бір рет ашып қояйын. Так. А, былай түспейді да. Ой, зато ақ киім алып алды. Короче, не бар өзі ашатын? Магазинге кірші. Не керек деп еді өзі, тек А, ол, инкубатор ол керек еще деді. Не айтты ғой, мына киім керек деді ғой, осыны не істеп береміз, ә? А, о, болды ғой. Колесо фортуна. Получение ма, қалай мынау өзі? Жоқ, түспеген ғой маған. Так, а мынау өзі жынды ма, мынау аватарканы неғып кетіріп тастаған, жынды екен таза. А, жоқ, аватарканы кетірмеген екен ғой. Кетірме. Білмеймін. Так, в общем, попытка баста біреуін. Так, давай, түсіп Давай, кете ход берші, түсіп надо. кетсе ғой. Коррект түсті ма? А, жоқ, А, бірақ. жоқ, коррект. Коррект, по-моему, пайда Кеттік, жоқ, тағы да дұрыс. 59-ға кеттік. Так. Қанша алмаз деді мынаның бәріне? Білмеймін, маған 500 алмаз кетті. Оп, оны, оп, оны, дым пайдасы жоқ мына. Так, қайтадан басшы. Ал 100 алмамыз кетті. Мә, маска дейді. Маска, Айтайық. по-любому. Пайдасы жоқ маска. Қанша алмаз дедім? Ой, 200. мынау. Ашып жібереміз ба или че? Бір рет ашайық, осы түссе түссе, түспесе түспесе енді. Басқа бірдеңе көрейік. Өк, Ой, ой, мынау. Қанша алмаз деп тұр енді? 300 алмаз. Либо коррект түседі, либо фон, либо киім. А, мына жанында мынандайлар бар ғой. Купон алып алдық. Оп, оны. Қарға бір, а, А, М- алты рет ашса не береді? Қарашы, алты рет ашса не беретінін қарауға бола ма? Қарауға болмайды. Оружейный купон, оружейный купон екен. Бір купон үшін 300 алмаз ұтқанша. Таста, басқа заттар аяқта. Кеттік, кеттік. Оружие қалай? Оружие ашамыз, а? Оружие. Так, не скин бар еді бұда енді? Жарықтық дым скин жоқ еді мана. Бұ да дым скин. Қарап жүрейік, қандай скин. Қызы геймер дейді ғой. Қызы геймер. Короче, МК Так. Скин жоқ. Так. Ана біраз скин жоқ сияқты мына. Бір карға, по идее, болады. М40 жоқ, бұда бар ғой. М40 керек ау. Қайтадан дан жасау керек болатын сияқты мына несін көрсең. Так, магазин, в общем, оружие, так. Андай не ашшы, так, бір осы түсіп кетеді ау дейтін бір АК не ашшы, дракон ашшы, АК дракон. Төменде ғой, по идее. Е, осы біз прокач жасағанда осындай не болмайды екен, е? Скидка, скидка. Давай бір жіберші, бір аямашы, бір екеуін ашшы. 7 күн дейді. Деген. Радуга. Так, короче, радуга. Қой, түсті міне. Е, радуга деген не ғой оның? Машина ғой, типа скидка. Қой, сондай бере ма, не? Мен ашсам, ештеңе бермеді алдында, мың алмаз ұрып тастадым. Иногда. Ой, бұл. Қайтадан аш, заейсің ба бір? Не істейміз? Қайтадан екеуін аш. Қанша? Екеу ма? А, давай. Так, 20. Так, қой. Е, мынау лан, лан. Түсіру үшін бір плотно мың алмаз құрту керек бар ғой. Конкретно. Е, таста, онда не аш, не аш, МПР ашып берейікші. МПР подлиг болған жақсы негізі. Мен ойнап жүрмін сонымен бар ғой. Әлде өзім қатты Нешеуден ал? болсын. Е, мына қымыз сегіз түсіп кетеді деймін, әне. Может, түсіп кетуі мүмкін. Е, қымыз сегізден пайда үстін ба, қымыз сегізден? Магазин. Ой, магазин істейсің. Может, М40 түсіп кетер. Аша салшы. Нешеу, нешеу? Төртеуін аш, төртеу. Төртеу. 24, 24 сағат. Ой, иә, осы әшейінде маған ана группама пост жіберетін еді, кімнің бірдеңесі көмектесті, ойбай. А, ол үшін бүйту керек, короче, қазір бар ғой. Бізге мына мынада алок бар екен. Е, Ей, бізге, қайту керек? Бізге адамды алу керек. Ой, Ой, қара адам Негр. көмектесіп қалар. А че, негрлерге көп түсе ме, не? Ой, білмеймін. Еще рейд эмоция жасап жіберсе, ақыры басты. Ешбек сияқты ма? Басты, эмоция жасамаппыз. Кеттік ал. Кеттік енді, ашайық. Енді түсу керек. Так, тематический, а, дұрыс осы. Так, енді бір аямай енді бір не істейсің енді, андай ырымын жасап тұрып біреуін ашсаң ұят бар, бір үшеуін ашшы аямай. Е, бұл емес қой. Ә, нені ашады? Бұл емес, Подлый ма? бұл. Подлый, подлый. Иә, иә. Бүкіл нені құрттың ғой сен. Мен енді неге үйреніп қалғанмын ғой механическийға. Так, Оп. Ай. ой. Таста. Мына аккаунт не оқысаң да көмектеспейтін сияқты мына. Е, короче, не істейік та? Не істейміз өзі, мә, прокач жасап көрмеген. Так. Короче, Е, мына не жақсы бар ғой, оживление измердегі қымыз сегіз бар ма еді мынада? Мынада XM8 ғой, по идее, скин бар. А, оны тегін берген екен ол кезінде. Иә, иә, тегін берген сияқты. Алла үлгермей қалған болып шығып ертең. А, Е, мына скин бар ғой. А, мынада 5 күнге түскен екен ғой. Ә, мынада жоқ, жоқ, скин жоқ, мынада. Тегін берген скинді алмай не істеп жүрмін? Е, таста, кетті, қымыз сегіз ашайық, қымыз сегіз ертең рахмет айтады, ойбай, адай, рахмет алып бергенге деп. Енді Қай жерде XM8? Тематический де ол. Так, Тематический, оживление да. зверь, оживление зверь. Винтаж. Әне, оживление монстр екен ғой, бұл зверь деп шай А, мынау ма? А, всё. Так, Е, мынада короче, дейтін М14 навсегда бар. Да. Е, Юмпик те жақсы мына десең, М14 бар екен еще. Е, көп зат тұруға болады, по идее, ше. Кеттік ал. Қой. Бір басында бір екеу просто. Так. Е, он жіберсе, аямай он жіберсе. Он керек. Біреудің аккаунты не істейсің? Так. Ой, хорош. Бізге Қайсысы, UMP несі? түсті. UMP түсті. Ей, юмпик па? Нормально ғой, әйтеуір бір скин бар. Оған да шүкір, е. Так. Аямай тағы бір жіберші, бір төртеуін жіберші. Ю. Так. Оппаны, 7 күн дейді. 7 күн. 14 күн дейді. Ойбой, 14 күннен кейін новый сезон басталады, как не істейші, қайтадан онын ашшы, мына оннан түспесе тасса ашпаймыз қайтып жанына. Түсті, түсті. Хорош. Енді, енді точно айтады бар ғой, Адайсқа рахмет деп. Охашы, охашы. Енді Так, короче, бүйтсей, АК драконға барсай, сосын бар ғой, ана не бар ғой, мына киім бар емес пе? Қай киім? Ақыры инкубатор ашпады, мына вещиге баршы. Мынау ма? Дұрыс. Мынаны түсіріп тастаймыз, Иә, иә? соны алып тастайық та. Давай, Киім- давай, киім давай, түз давай. қалды. 299 деген баса салшы, айсың ба біреудің аккаунтын. Давай, киім түсіп қалшы. Давай, давай. Жұмот давай. болма, Гарен, бәлә, жұмот, О, бәле, конкретно. Гарена, Казбек екенсің. Димайын, 500 алмас. Да, алты, алты раз дейтін. Екі оружиені берді. Короче, 490 дейді. Осыдан кейін неше алмаз болады? А, осыдан кейін 1000 сияқты уже. Е, алма жетпей қалып жүрмей ма қазір? 1800 алма жетпей қалып ертең. Жетпей қалатын сияқты бар ғой. Деп айди жетеді, аша салшы, не істейсің? Да, осы да түспесе, осы да Маған түспесе- тез түсті өзіме, мынаған білмеймін че-то. Осы да Е, маған түспесе, коррект түсіп қалды маған. Келесіде точно түседі. Е, 700-800 алмаз енді құрып тастаймыз а. Қанша алмаз? 799. Иә. Еба. Е, ашық та, ақыры осы жерге дейін келдік. Давай, давай, түсші, по-братски. По-любому сен ал. Короче, 594 алмаз қалды. Мына досына бір подарка деді ма? Соны жіберіп тастаймыз, иә? Мә, ұмытып кеткен ғой, подарка дегеннен жұрдаймыз. Е, подарка кімге жібертеді, атын білесің бе өзі? Басқа Иә, біреуге жіберді. иә, Ермұхан дейді ма? Табамыз ғой. Адержа, Ә, Адержа. Подаркада не деп еді ол? Да, да. А, Трико штаны емес деді, па? штаны, иә, штаны Джарвис па сол. Біз трико деп басып жатыр. Иә, скидочный купонмен жіберсең. А, не емес па? Көк түсті шалбарға. Міне, міне, Ермуха ма осы. Осы болу керек. Таптың ба точно, басқа біреуге жіберіп қой ертең. Так, ВК-дан қарай берейін. Ермуха дейді. Ермұхан ба, Ермуха ма? Ермуха, Ермуха. Дұрыс, дұрыс, дәл осылай жазып жіберген ғой атын. Ой, давай, не, скидочный купонмен жіберіп көрші, бар болса. Қалай жібердің скидочный? Отправить бас. Ә. Опа, 20 алмаз жіберіп 20 қойған соң біреген. Кеттік ал. Все, подарка жібердік. Так, қалған алмаздың бәрі не тип сияқты андай. Оружие, кале, оружие ашып тастаса. А, мынада не бар ғой айтпақшы, андай нелер түскен. Мыналарды ашып кет. Құртып кетейік құрсын, Құртып өзіміз алып, кетейік, иә. өзіміз құртайық. Дым түспейді ғой. Жоторланып негін өзгертіп, бүйтіп не істемей ақ қояйық. Қой, қой, онда ере берсін. Ертең жылап жіберерміз. Атымыздың позорын шығарып бір баттан өлтіреміз. Короче, а, еще мынаны алмазы не түсті екен ғой. Алмаз. Ертең стримде бір стримерді өлтіріп кетіп, екеуміз жамандап жатырмыз. Так, короче, мына бәрін ашып тастайсыз ба? Қалған алмаздың бәрін не ашып тастай? Так, Кеттік, кеттік. Ак дракон мен М40-ты бөліп бөліп. Короче, 300 алмаз, 150 алмаздан ба, типа ана 150 келе ме? 40, 40, короче. Үш үштен аш, қалған алмаздың бірден ол. Ортасынан. Құртатын зат көп қой. Үшеу алып тастайын ба сразу? Да, үш үш ай ба? Ай. Ой, Осындай түсіп қалмайды ғой бар ғой. Осындай түсе қоймайды, видеоның соңында не істеп. Так, ойбой. 74 алмаз алып. 74 алмаз деді. Так, тематический кірші. А, винтажға баршы, винтаж. Винтаж. Ә, винтаж. А, МПС навсегда түсіп кетсе. Әдемі. Қалған ема жынды МПС, әлде мен өзім қатты ойнаймын ба, білмеймін, әйтеуір. Осымен хет қадаймын әйтеуір. Нешеу ашып? Сайын кім біліп отыр. Екеу ма? Бәрін ашса, бәрін. Да, үшеуін ашса, бүкіл алмаз Үшеуіне, үшеуіне жетпейді ғой, 75, анда 74. қой. Ей. Бір алмаз жетпейді, бір алмаз жетпейді. Тасы екеуін ашса, онда не істейсің? 24. Да, ойбой, мына аккаунт қор қылды ғой. Иә, ол Короче, ну, аккаунт что-то невезучий аккаунт шығар, может. Әлде мен келесің бе? Короче, достар, прокачка жасадық. Қазір прокачка не алдық біз? Главный жасадық біз әйтеуір. Короче, мына киімді алып бердік әйтеуір енді. Ема, мына киімге жестко көп алмаз кетті. Өзі де айтты, сол киімді түсіріп берші деп. Барлық алмаз осыған кетті көбі. Короче, оружиелардан көп ашпадық, ондай көп алмаз құртпадық. Мынау 24 сағатқа, Ака Дракон 14. Нормально. Бізде әйтеуір UMP түсірдік навсегда, сосын Да, не да, да. түсірдік, сосын винта 24, мынау 7 күн. Ой, 7 күн, бір апта, нормально, нормально. О, бізде еще коряк бар, а бірақ коряктың ондай несі жоқ. Иә, қазір тез атады ғой, жақсы. Міне, бізде не бар әйтеуір. Мынау айуан мынау. Екі XM8. 8 алып ойнадым мен, осыны алғанда бар ғой кәдімгі. Иә, жақсы XM8. Міне, Өте. осыларды түсірдік. Болды ма, не? Иә, сосын еще досына подарка жібердік. Осылай, Иә, короче, осы. 4000 алмаз обмен болды. Енді ондай алдындағыдай мықты прокачка болғанмен, былай нормально болады енді. Нормально пойдет жол. Если керек болса, комментке жазып кеттің, данныйларын бәрін қалдырып. Е, құрсын, біреу данныйын қалдырып жіберер. Данный болғанда андай данный, там не? А, ВК деген сияқты, е, біреулер соны түсінбей өзінің аккаунтын жазып кетіп жүрсе. Әділ прокачка жасап берші деп. Туылған күнін сотталмағанмын деп, бәрін, семьясының документін жалды, ертең бәлеге алып жүрміз. Достар, осымен прокачка аяқталды. Сіздермен бірге болған мен, Әділ, және де Адайс. Давайте. Давайте, сау болыңыздар, келесі видео кездескенше.